Кешке 7-ші эфирда Татарстан хабарлары программасының түп шығарылышы студияда Фәнис Камал Хайырлы кеше қазір болашақ темалар қоқында. 20 жылдық юбилей. Мұсылман зиялыларын әзірлеу, әминді жоғары білімді дин әһелләрін әзірлеу, мына шушы ике проблема хәл итү үстінде эшлибез. Россия ислам институтының 20 жылдығында президент оқу йортына нинди бурычлар йөкләде? Айза Шаймардан. Телевидение яңа киңлеккә күчә. Бөтен кешеләр ауылда яшәме, шәһәрдә яшәме, безнең каналны да цифровой мультиплексста күрергә тиеш. Киләсе елдан ул нинди булачак? Мөмкинлекләре хакында Нияз Рахман. Республикада алар инде 400 унеш. Ауылда булышында иң кирәкле объект бина, менә шушы бина. Кая модуль фельдшер акушерлык пунктлары ачылды, Алия Хәйретдинова белеште. Иң яхшы проект авторлары кемнәр алар? Целью проекта является научить детей с тяжелой патологией здоровья готовить самые простые блюда. Волонтерларны бүген Шилпан Касымова кашалды. Бүгін біздің республикада ғана түгел бүтін Россия һәм дүниеде танылған КамАЗ мастерының юбилейі. Татарстанның иң дәрежелі командасын 30 яшьлігі білен Владимир Путин құтлады. Әлігі жеңулер ешіксіз сіздің ұсталық, темірдей құлқығыз, күнделік тыңғысыз қызметігізге зур бейі. Сіз ұзыш машиналарын өзігіз ясайсыз, оларда иң құйу идеялеріңізді тұрмышқа ашырасыз дейілген президент телеграммасында. Команданың өзіншелігі, олар дүниеде ұзыш машиналарын өздері жия тұрған бірден бір команда. Бұл минутларда команданы Шалыдағы тонтанада да құтлайлар. Зор бейрам концертына Рустам Миниханов келді. КамАЗ мастер юбилейна бірінші юк машинасын да тұрғызған. Нәк мәне шундай техника 80-90-шы йылларда Фирдәүс Кабиров һәм Владимир Гальцов белән бірінші урын яулай. Бүгін КамАЗ мастерның исеме дүниеда таныш. Команда Ралли Дакар марафонында 15 ефек юлда исе 7 тапқыр жиңе. Тағын бірі юбилей Россия Ислам институты ашылуға 20 жыл. Мұнда да бүгін президент Рустам Миниханов болды. Ол Татарның тарихи дини мектебін болдырға деген бұрыш та қойды. 20 жыл ішінде оқу йұрты 1300-ден артық шәкірт оқытып шығарған. Араларында мүфти имамнар, дәулет ішіліктілері, президент Россия Ислам институтына нинди бәя беру хақында Ойза Шаймарданов. Россия Ислам институты бүгін шарық дүниесін хатырлады. Бір аудиторияда Құран оқилар икіншісінде ғарепше сөйлесіп, юзімнен ауыз иттірәлер. Татар, форсы, түрік, чечен, һәр кімнің өз бөлмесі бар, шул милләттен болған студентлар өздері ұйыштырған. Алим әлі бірінші курстағына оқи келешекте имам һәм мөдәрис болашақ. Бүгінгі күнде ислам дині жеңіл уақытлар кешірмей һәм дұрыс иттіріп, исламның яхшылығын, аның шисталығын һәр бір кішіге жеткірер үшін исламны үйрәнәм. Хәзер Россия Ислам институтында 6 юнәлештә белем бирәләр. Бу имам, Коръан хафиз әзерләү һәм дөньяви белгечлекләр дә бар. Лингвистика, теология, ислам икътисады, журналистика. Бу уку йортын билгеле дин галимнәре тәмамлый. Татарстан мөфтиеннән башлап, гади имамнар хәтта дәүләт эшлеклеләренә кадәр. Казанның элекке казые Камил Бекшәнтәев Бухара белән Иорданияда белем алганнан соң Риуда өстәмә укыган. Университетта ачылгачтан теология буенча безгә белемнәр кирәк иде. Бірінші пионерлар енді біз әлхамдулилла бакалавр бітірдік, магистратура оқыдық. Пайғамбар алейхиссаламның хадистері турында біз диссертация да оқыдық. Россия ислам институтында Россиядегі ең бай һәм ең зор ислам китапханасы орнашқан. Бірде 30 мыңнан артық китап бұл ғарәп, фарсы, түрік, татар һәм башқа тілдерде һәм ең мөһим әлеге китапларны студентлар әр вақыт файдалана ала. Рионың 20 жылдық юбилейіне Рустам Миниханов, елшілер, федераль түрәләр дә килде. Иңле китапхананы қарайлар, аннан татар илахияты музейі белән танышалар. Рустам Миниханов Россия Ислам институты эше үзен ақлады да, ләкин яңа мақсат та куя. В первую очередь необходимо развивать науку и культуру. Нашу собственную богословскую школу. Опираясь при этом на историко-культурные традиции предков. Следует активизировать партнерские отношения с зарубежными вузами и научно-образовательными центрами. Институт ректора бүгін дәулет бүлегіне ие болды. Ол Татарстан алдында қазанышлары үшін орден медалін алды. Біздің үшін ең мүхімі екі мәселе. Мұсылман зиялыларын әзірлеу, әминді юғары білімлі дин әхілләрін әзірлеу, мұна шушы екі проблема хәл ету үстінде біз ішілейміз. Алда ісі зор мақсатлар татар дин ғалимлары қызметлерін үйренуіні күшейту һәм аспирантура ашу. Ойза Шаймарданов, Ринат Сафин, Яңа Ғасыр каналы.
Қозан хам Бигиш аэропортларында отақлы отандашларыбыз есімлерін нишек хам әнер әуішілі шағылдуруны хава олана жетекшілігі қалитешек. Бұ қоқта бүгін Кремлді қабар еттілер. Есігізге шырабыз, конкурс борышында 70 мүнге яқын Татарстанлы Қозан аэропортына бейік туқайыбыз есімі берілуін тілеген. Бигишка химик Николай Лимаев есімі қошуын 32 мүннен артық кіші құплаған. Нам тоже интересно, как это все в дальнейшем будет. Біздің өзімізге де бик қызы қол келешекте нешек тұрмышқа ашырылыр. Аэропорт ол бит республиканың хауа қапқасы болып тұра. Аэропортлар есімлеріні тіркеу үші білен өзілер шығылені. Бұ мәселеде де жәмәғатшілік жәліп итілер деп ұшанабыз. Ун қотлы юрт жиһазландырылған 118 фатир һәм 122 машина қою орны бүгін Иннополис шәһәренең спорт урамында үй туе, мында Иннополис резидентлары, бизнес партнерлары һәм бюджет ұйышмалары хезмәткәрләре яшәячәк. Йорттағы фатирлар арендаға бирелә, бер бүлмәсе өчен ай саен 7 мең, ике һәм үч бүлмәле фатир өчен 10-13 мең сум түлисе. Исегезгә төшерәбез, Иннополиста 18 торак йорт инде салынган, шуларның 16-сы арендаға бирү программасы буенча. Иннополис таушығыш ердем көрсету қызметі белгіленген вақыттан алда үшлі башлайыша Христан Минниханов шунды юкләме берді. Әлігі өзгәрі шәһәрді оқытушының кинет өліміне бәйлі. Бұ қақта бүгін Татарстан президенті матбуғат қызметі жетекшісінің орынбасары Лилия Ғалимова білдірді. План бойынша Иннополис таушығыш ердем 2019 жылда ашылырға тиіш болған. К сожалению, это трагический случай. Қызғаныш әлігі фажиғалі вақиға Иннополис таушығы шиярдем қызметі керекілігін көрсетті. Рустам Минниханов бұл үшіні тез арада ұйыштырға екілеме берді. Машиналар бөлінген енді. Келесі ылға Татарстанда 45 яңа фаб түзілешек. Олар үшін оқша бюджетқа салынған енді. Декабр ақырына қадар бұйылғы программыға кіргендерін топшыралар. Олар 44 бүгіннен Тілеші һәм Алексеевский районлары халқы медицина ярдамын өз ауылларында оқ ола алайшақ. Шортлар білен Алия Хайридинова танышты. Әсхәт Нәжмиддинов табипларға еш мүрәжәғәт итмәсе дә, бұл юлы біріншілерден болып келді. Қаушауданмы, қан басымы кинәт көтерілді. Бик керек еді фильтр акушер пункты. Бізге мына бізді алуға бастадық. Біздің мына давление өседі, мына көтерілген. Тілеші районы Юғары Кибәхужа ауылында медицина пунктын көптен күткенлер. Ирактан көрініп тұрған бина ауыл өзегіндегіне бик жайлы ди халық. Иске фельдшер акушерлық пункты урнашу орнын бірнеше мәртебе алмаштыра, башта ол сельсовет бинасында болса, аннан соң балалар бақшасына көше, сыңғысы инде мектепте була. 30 квадрат метрға есепленген бөлмеде ауыл халқы бірінші медицина ярдәмін ала ала. Заманша модульлы пунктының майданы 60 квадрат метрдан артық. Хәр процедура үшін айрым орын бар. Тәулік бойы видео күзәту эшли. Бик керекле фабиде бу біздің үшін. Көптен керек иде. Бұл бізге ауыл халқына бик керек еді. Мыңаршы біздің пункетіміз өзі біздің ауылдан ерак ұнашқан мектеп бинасында ғана қызмет көрсетті. Бұл бүтін ауылды шоқландырған бік матыркі бол деді. Мұнды бейрам күнде болмас, мұнды фактлар көбірі қашасы деді. Бүгін Алексеевский районының ұрта тигенәлі ауылында шундай ұқ модульлі фельдшер акушерлық пункты ә район өзегінде сырхау хәні ашылды. Программа 2019 жылда да дәуам етешек. Бюджетқа 45 фаб түзі үшін оқша қоралған енді. Алия Хайрдинова, Рәмзил Ғарипов, Яңағасыр каналы. Хукук соклау хизметкерлері бұл 775 килограмм наркотик таба. Узған ел білен шағыштырсақ, бұл 3 топырға көбірек деген сөз. Хизметке 27 ел тулу оңайынан наркоконтроль өз үшчәлінігіне нәтиже осады. Ел башынан республикада наркотик мәдәлеріні соту бойынша 44 канал ябылды. Хукук соклаушылар 3000-нен артық жинеет бұлдырмай қала. Әйтек, октябрь ақырында полиция хизметкерлері нарколабораторияға тап була. Онда бір юлы 100 килограмм наркотик мәдде бар екені ашықтана. Хукук соклаушылар бұл 7500 административ протокол. Қолыза Татарстан әлігі көрсеткіш бойынша Еділ бойы округы бойынша алдыңғылар есебінде екен. Ғұмірні қорқыныш астына қойып, фотоға түшу һәм иғтибарсызлық темір юлларда имгенулерінің түп сәбәпләрі нәне шундай һәм ни қызғаныш мұндай ұшырақлар йылдан йыл артағына бара. Еділ бойы округында 1700 кіші көңілсіз хәлге юлыққан, бұл озған йыл білән шағыштырғанда 20%-қа кемірек. Елдар Сафиулин дәвам итә. 29 сентябрь күні Татарстанлы шақ құна пойыз астында қалмай, темір ел янында еру шундай ояныш хәліне кетіріп шығыра. Рус Оқташ һәм Мавринов кешуінде пойыз келгенін көрмей қала ол. Тән жарақатлары олса да ирад исен қала. Ел башыннан мұға ұшраш 19 ұшырақ бола. Шуларның 13-і өлім білән тігілденген. Ояныш хәлләр килеп чыга торган урыннар айрыша иғтибар үзәгендә, анда даими рәвештә рейдлар үткәрәбез. Кагыйда бозучыларны административ җаваплылыкка тартабыз. Аңлату эшләре алып барыла. Яшүсмерләр иғтибар үзәгендә
үзәгінде қазір экстремал фото ясау білен бик мауғалар. Мұнды көріншілеріні интернетта пропагандалау закон негізінде тыйылған. Тек көп ұшырақта фажиғалы хәлілерге иқтибарсыздық әм есерек болу кетіре. Кішілер қойшақта ғымірлерін қорқыныш астына қойылар тұрында ойламайды. Кешеләр баралар, әмі яқ-яқларына қорамилар, өзләрі хам яқынлары турында қойғыртмейлар 85 граждан административ жауаплыққа тартылды, 120 рейд өткәрелді. Бүгінгі кінде поездан соқлан деген ойын рәуішіндегі мобил қошымта бик популяр. Тимір юлда именлікні пропагандалау бойынша мәктәплерді дәрісләр ұза. Бұл үшке студент отрядтарда алынған. Оянеш ұшырақларының көбісі ол жерліклерінде келіп шыға. Шуңа да Еділ бойы түбәклерінде соңғы 8 елда 68 кеші юллары һәм 943 шақырымға сұзылған шеклеулер қойылған. Олар барсыда ут һәм мақсус тауыш білен жиһазландырылған. Поезд юлларындағы кешілер оңайсыз деп мәрәжәғәтләр қабыл ителгән ұшырақларда оңайлылықны яқшырту тәқдимләре бойынша сұраулар була. Ғұмумән, мұндай мәсәләләрнең 85% оңай хәл ителә. Төрле қорқынышсызлық шараларын күрү нәтиҗәсендә бәхетсезлек ұшырақлары быйыл 21%-ка кимегән. Илдар Сафиуллин, Игорь Романов, Яңа ғасыр каналы. Бүгін Қозанда Халықара волонтерлар форумында жиңу яулаған егіт қыздарыны қоршау алдылар. Бізден онда 116 кіші қотнаша, Мәскеуде озған шара ғұмымен 15 мін кішіні же. Татарстаннан 4 қотнашушы призлы ұрынға лайық болды. Жиңушілер кімнер? Нинди проектлар тағдым етелер? Бұл хақта Шулпан Қасымова. Алияны әтесі қошылай. Мәскеуде ұзған Халықара форумда оның проекты екінші орынна ала. Өзі еш болса да, ерәге яқшы ғамәлерге үнді. Целью проекта является научить детей сыграть. Менің проектның мақсаты мүмкіндіктері шикілі балаларына ошарға пішіруге үйрету. Онда қол астында болған ризықлар тәқдим етіле. Шылайық жиһазларына дұрыс қолдану қағидалары да бар проектта. Елизавета Спиранская түбән камыдан ертсіз хайуанларыны көріп, оның ерәге әріне. Келешекте ветеринар боларға тілей. Мақсаты шәһәр бойынша автоматлар орнаштырып, суқбай әтмешілеріні озық білән тәкмін ету. Мама воспитала, что нужно помогать тем. Әні мені кішкенеден ярдәмге мұқтаж кішілерге ярдәм етерге керек деп тәрбиеледі. 13 яштан волонтерлық ішіне кіріп кеттім. Миңа бұл шығыл бик ұшай. Форумда Россияның барлық түбәкләрінен 15 мың волонтер қатнашты. Еңіңнәріне өз проектларын тұрмышқа ашырға, оқшылата ярдәмде қоралған түрлі жерде яшәсәләр дә оларны бір мақсат бірләштірә. Волонтерлар, олар именно хотят даже пенсияға чыққанда, все равно быть в гуще дел, деп атамынды. Кіші білен, хекемет білен, халық білен қатнашу, болушу. Волонтерство – это огромная возможность. Менің үшін волонтерлы ол кішіге бәхет, шатлық һәм елмаю бөлек ету. Кімнеңдер тұрмышын яқшыға өзгәрту миңа қанағатлық хисі бере. 2018 жыл волонтер жылы боларақ та есте қала. Форум тәмамланырға үлгермеді, олар енді яңа проектлар тұрында ойлана. Шылпан Қасымова, Ишат Мұхаметтов, Яңа ғасыр каналы. Мүмкіндіктері шикілі болса да, олар мұқтажларға ярдәм ете. Мамадыш районының ұлы үйректі кішілері тұрында ертеге кешкі 6-да эфирға шығашақ туған жер тапшырында қорағыз. И қиығындағы антеналар тарихта қолашы ақырасы 2019 жылда тұлысынша цифрлы телевидениеге көші бір сөз білен әйткенде, қазір ғымымен қолланышта болған каналларына ескі телевизорлары көрсетуден тұқты. 20-ден артық федерал каналыны қорау үшін телевизорны олыштырырға, е бұл маса мақсус жайлама сатып алырға тұру келешек. Россияны тұлысынша цифрға көшіру үшін үкімет 80 миллиард сум ақша бөліп бере. Әлігі көшіш түбеклерден башлана, яңалықтар тамашашыға туған тілді топшурлары қорау мүмкінлігі береме. Қозанда озған зор кеңешмеден Нияз Рахман. Ескі телевизорлар енді ұзақламай, тамам өздерінің көрсетулерін тоқтатырға мүмкін. Енді бүгін олардың көбісінде пошмақта А харифі янып тұра. Шунысын айтуға керек, мұндан шығу жолы бар. Я болмаса сіз өзіңіздің телевизорын ауыстырасыз, я енді мақсус күші айткіш аласыз. Әмінде 2012 жылдан соң шыққан телевизорларға есе бір нәрсе де керек түгіл. Олар автомат рәуіште цифрға көшешек. Цифрлы телевидение ул сифатлы сурет һәм тауыш дигән сүз Россиядә аңа акрынлап күчәчәкләр. Бүген Казанда аналог телевидениедән заманчасына күчү турында зурлап сөйләштеләр. Әлеге эшкә яңа елдан тотыналар. Инде 11-нче февральдән 7 төбәктә аналог телевидение туктатыла. 3-нче июльдән калганнар да күчәргә тиеш. Шул исәптән Татарстанда. По итогам реализации программы. Цифрлы тапшыру программасын тормышқа ашыру үшін шунсы белгілі 159 тұрақпунктта хәл шақты нашар тұра. Онда цифрлы телевидение нашар ішілі, я болмаса бүтінлей көрсетмей. Онда 12 мін кіші еші. Хәл итерге уақыт бар, әміна іскі телевизорларға вақсус күшет күш құйы 800 сумға түші ешек. Лекен оны олу қар кімнің хәлінен келмеске мүмкін оларға ердім қылы сударға әзірлер. Пенсияда болған кішілерге, ұлы яшта болған кішілерге, бүгінгі міне шушы телевидениеге көшерге мүмкіндік тудырыр үшін ақшалар, финанслар қоралған.
Мене бүгін сөйләшті, главалар район шәһәр комитет, шәһәр район главалары тағын бір қат санап шығаралар да, біз енді мене президентқа өзіміздің мұражағатыны, өзіміздің фикірімізді бұл мәселеде жеткіребіз. Ғадәти антенна аша көрсәтуші форматның цифрыға алышыны өтібәктегі телеканалар язмышын зур сынау астына қоя. Республикада яшеуші біттін кішілер, ауылда яшеме, шәһәрде яшеме, біздің каналының да цифровой мультиплексіста көрерге тиеш, цифровой телевидениеде көрерге тиеш. Міне шуның үшін тырышабыз. Мұның үшін бізге енді 3-4 регионал мультиплексіні ашып, анда регионал телеканалларын болдыру. Бүгін Татарстанның 17 районында телеканал бар. Үш шығышында Елшат Әминев оларыны қолықтан ойырмасқы қам 22-ші түймәні түбәклерге қолдырырға шақырды. Федерал министрлық мұны қотлаулы мәсәлі әдей. Также рассматривался на последнем заседании правительственной комиссии по телерадиовещанию. Түбәк телевидениесі мәселесі хөкімет комиссиясында соңғы кеңешмәдә қоралды. Онда 10-чы түймәдә күрсәтелә торған Россияның иҗтимағи телевидениесі шелтәрендә күпмедер вакыт бирү турында сүз барды. Бу катлаулы мәсьәлә, ләкин аның югарыда карала башлавы өмет уята. Цифрлы телевидениегә Россиядә нибары 70% халыкына техник яктан әзер, ә инде бүгеннән Татарстанда 2-нче мультиплекс гамәлгә керде. Яңа телевидение сыйфатына халык акрынлап Хәзер біз экраннар қоршына профессионал журналист болырға тілеуші оқушыларын шақырабыз. Талантлы яшьләр, біз бұл да сізіне өзімізді күтәбіз. Әйдә ТНВ-ға конкурс 2009-ның апрелінде қабат башлана. Тек сізге енді бүгіннен әзірленерге керек, чөнки бірден дәулет имтиханын сайлысыңыз бар. Күн сайын қызықлы шәхесләр белән ұшырашу. Мен телевидение белән яшим. Талантлы яшьләр, біз бұйыл да сізіне өзібізді күтәбіз. Әйдә ТНВ-ға конкурсы 2019 елның апрелінде қабат башлана. Тек сізге енді бүгіннен үк әзірләну керек, чөнки бірдәм дәулет имтиханын сайлысыгыз бар. Конкурс шарты бойынша оқушыға татар тілін яхшы білугенә жетмей, рус тілі һәм әдәбияты бойынша ЕГЭ тапшыруыгыз мәҗбүри. Соңгысы айрыша мөһим, чөнки рус тілі һәм әдәбиятыннан ул имтихан булмаса, татар тілін белгән бала да конкурста катнаша алмаячак. Аның шартларын қайдан табасы? Мұның үшін tnv.ru сайтына кіріге керек. Бірінші битнің үскі оң яғында шул тұруда мәғлімет үлінген. Айдана tnv 2019 түймесіне басасы. Аңлатмалы язма ашылашақ. Бастарақ конкурсының тәртібінде ашып ұқи аласыз. 11-ші сынып оқушылары шулай ук колледж һәм техникум студентлары арасында Әйдә ТНВ-ға конкурсы 2 апрельдән 17 майга кадәр дәвам итәчәк. Эш җиңүче шулай ук КФУда ТНВ хисабына укып бездә эшләү хокукына ия булачак. Айгүл Бәдрединова, Яңа ғасыр каналы. Бүгілмә Халық театрының Гүргірі кеуләрі спектаклі Идел Йорт фестивалінің гран-приін олайы қоларға 1 миллион сумлық сертификат, хәм автобус берілешек бұйыл Халық театрлары конкурсы 18-інші тапырғыза Татарстан районларынан тұш Башқыртыстан, Мария, Удмуртия хәм Ульян үлкәсі коллективлары да қотнаша. Лауреатларына 10 декабрьда Камал театрында бүлектейлер гран-при яулаған спектакль сәхнәдә күрсәтіләчәк. Аның көбіклер турында кадр артында қола дейлер. Бүгін қызметтешіміз Татарстанның отқазанған мәдәниет қызметкері телевидениенің отақлы режиссері Дония Ғаязова 75 яшлік юбилейін белгілеп өтті. 40 жылдан артық туғыры қызмет, юзлеп ижады кеше дистелеген топшыру, жұма күн кеш білен жазуы перекрестік топшырулары, соғыс жылдары жырларын туплаған видеофильмлар, ол эфирға берген топшыруларының һәр бірсі тамашашының көңілінде қалайды. Дания Ғаязова үшін ТНВ-ның хәр пышмағы туған йортысыман яқын. Телевидениеге ол 70-ші еллар ақырында келе, хәм хәрбір редакция дәшіле бала. Хәзір бұ бөлмелерді оның оқушылары отыра. Шыңада интервью яздырған вақытта шыраған хәрбір қызметкер білен құшақлашырға тұры келді. 40 ел ішілі өдәуірінде Дания Ғаязова езіләген ижат кешені, спектакль, спорт матчылары трансляцияларын эфирға бере. Қазан телевизион студиінің яңа ел бәйрәмлерін яздыра. 80-ші елларда ол «Жымға күн кеш» білен телевизион альманахы режиссері. Әузінің «Суғыш еллары жырлары» видеофильмнары үшін Халықара фестивальда гран-при яулый. Оңыш сірі нәрсәді деп сұрадық. Келдің да кеттің әне телевинді ашылап болмай, телевинді ашылайсын кән демеганда. Иртән кешке хәтта шырай керек. Түнгі қайтқашында әлі нешік шырай кәмін деп тағын өлеп атыра керек. Шул вақыттағына телевинді тапшырлар барлыққа келеді бөлімен. Су бойында ұшақ яна концерты да шулай туа. Бұ кадрларға қарап Дания Ғаязовына Татарстанның бірінші клипмейкері деп атарға бола. Ул хәр жырны клипқа, хәр клипні тулы бір тапшыруға ілендір алған. Дания Ғаязова ішлерінде юрек жиласы. Бүгін аның көп қырлы ижады сифатларын қызметташлерді білгілі бітті. Как были таким энерджайзером, так и остались, да. Это ваша такая особенность, нам она очень импонирует. Мұның әкім характеріз бар, но ол характер сізге бік келіше.
Не каждый человек вызывает столько светлых эмоций. Такие лица просветленные, глаза сияют, все радуются. Улузи да бик шат, котлауларга хам бүлекларга, телевидение да хазыр барысы да яңаша, ама мақсатлар шулық дей. Сүйләшулер, бір-бірісін аңлашулар, ондай бірлер тоже керек телевидение да. Тегі айттым да, матурғына жерладық та, көңіл бітті епкіна, телевидение көтері болмай. Хар вақытта күшіңіздің фикірін, тәрбия тапшулар болға тейш. Айгіл Бәдрединова, Ильдар Сафиолин, Данил Филатов, Яңа ғасыр каналы. Бізді Донья апа Ғилман қызын шын көңілден құттылайбыз. Әліге мен ашулар еді, оңышлар сізге әм әлбетті Яңа ғасыр каналында қолығыз. Болгар радиосы при поддержке телеканалов «Татарстан. Новый век», «ТНВ. Планета», телеканала «Майдан» представляют самое долгожданное музыкальное событие уходящего года. Шестую церемонию вручения национальной музыкальной премии «Алтын Йолдыз». Мы вместе зажигаем звезды. 8 декабря. Пирамида. Құрыметлі мәскәуілілер, Татарның ең кәмек, ең күңілі Буа театры Мәскәу һәм Мәскәу өлкәсінде. 7 декабрь Орехова Зуева, 8 декабрь Малаховка, 9-10 декабрь Мәскәу шәһәре. Тамаша Россия армиясы театрында булачақ. Келегіз, бик қызық булачақ. Ул көн яқынлаша. 22 декабрь. Пирамида. Халықара татар жыры эстрада фестивалі. Тоғын бір адам. 5-196-196. Генераль партнер Татнефть компаниясы. Партнер Таттелеком ошық акционерлық жәмғияты. Артистлар клуб «Ләкен ол бірәу». Салават Фатхадинов Мәскәуде. 15-16 декабрь күнне күндізгі сағат 2-де хам кешкі сағат 7-де космос концертлар залында күтіп алабыз. 2 күнге 4 концерт. 6-7 января. Татнефть-арена. Ледовая сказка «Щелкунчик и мышиный король». В историческом центре Казани открылся самый технологичный паркинг города. Почти 1000 парковочных мест, 4 яруса, уникальная система дымоудаления и очистки от углекислого газа, автоматизированные паркоматы, автоматическая автомойка и даже зарядные станции для электрокаров. Несколько въездов и выездов, а главное – идеальное расположение. Паркинг на НКЦ. Оставь машину и наслаждайся городом. Только в декабре. Удача в придачу в аквапарке «Ривьера». Приходи и получи гарантированные подарки. Там чудеса, там леший бродит. Приходите на детскую новогоднюю сказку «Лукоморье» 4 и 5 января во дворец спорта. Шоу Марии Киселевой «Миссия Одиссей» с 29 декабря по 4 января. Все виды лазерной коррекции зрения. Клиника «Кюзлер». 295-94-40. Илья Авербух и Киндер представляют. Ледовая сказка для всей семьи «Щелкунчик и мышиный король». 6-7 января. Татнефть-арена. 16 декабря в 10 часов Российский исламский институт приглашает на День открытых дверей. Спектакль на льду Илья Авербуха, Ромео и Джульетта. 8 января. Татнефть-арена. Исәнмесіз, құрметті телевизор қарушылар, эфирда хауа тұрышы шығарылышы. Республикамызда хауа шартлары турында толырақ қысқағына мәғлүметтен соң. Хауа тұрышы шығарылышының иғанешесі жиылмалы жиһаз жасаушы Данил Мастер. Сіздің өлшемдер бойынша ясалған орзан бәйегі сифатлы ош бөлмесі тілейсіз ме? Данил Мастер сіздің тілекләрігізіні шынға ашырыр. Декабр айында 20% ошлама білен. Данил Мастер Қозан шәһәрі Астана Урама 23-ші йорт. Телефон 2-167-166. Яндекс погода мәғлүметі бойынша күн якын шығышта яғын-шымдар күтілен. Температура минус 6 градус. Республика бұзда ойыз үшен бұлытлы хауа. Күті зорыны білен біраз қуар яуашақ. Ертенгі сағатлерді орташа температура минус 10 градус. Ойызғанда 16 градусқа қадар жетен. Түн якын шығышта 6 градусқа қадар салқын. Татарстанның түн яғы әгіржі Менделе Менделеевскеда хауа шартлары әлен өзгермей. Температура минус 6 градус.
Шимбе көні еуын түшінер орта, шылайда күн қойышты болады ефаразлы синаптиклар. Әжіматын екін батыш, орша көкмара болташта күндіз қоры еуы күтілі. Жел күн яқтан толғын. Күн екін батыш бұлығар, бұа шепрелді олмашын үшен бұлытлы хауа. Температура минус 8 градусқа қадар. Татарстанның өзек районары шиыстай, әлмәт мамадышта шылай қорлы һәм бұлытлы хауа тұрышы күтілі. Бір елда екі яз болмай дейлген қолға айтымдарынды. Ең мұхимы яз көңілерді болсынайды. Шылай ұқсызың ұқтыбарызға тоғын бір файдалы мәғілімет. Хава тұрышы шығарылышының иғанешесі Фармта клиникса. Термекс Израиль аппаратында ауыртусыз һәм операциясыз аденома білен простатетіне дауалылар. Білішмелер үшін телефон 292-66-77. Клиника «Фарм-Т». Радиоволновое лечение аденомы и простатита на израильском аппарате «Термекс». Без боли, без операции. 292-66-77. Дорогие жители Казани, в честь Дня Конституции потребительский кооператив «Семейная копилка» объявляет акцию. Только с 12 по 14 декабря действует программа «Праздничная». 20% годовых сроком на 12 месяцев. А также дарим пайщикам приятные подарки. Подробности по телефону 843-239-1736. Улица Чистопольская, 55. Хавот Рашиша Гарлышның иғанишесі «Семейная копилка» куланыши кооператива. Уақыт бара, кремегіз орта. Сізді Козан шахре Чистопольская, 55-ші юрт адресы бойынша көтіп. Қолылар. Білішмелер үшін телефон 239-17-36. Баш қалабыз Қозанда қоры яуашақ, 8 градусқа қадар солқын. Күне күн шоғыштан толған жел. Атмосфера басымы түрекіміш бағанасының 756 мм тәшкелейді. Хауаның шоғыштырмаш адамлылығы 90%. Күндізгі сағатлерді магнит дауылы күтілі. Сәлеметлігізін соқылағыз. Шылай ұқсыздың ықтыбарығызға тауын бір файдалы мәғілімет. Доктор Ост медицины өзегі операциясыз һәм протезсіз ұмыртқа бағанасы һәм буыннар білен болған проблемаларыны халитеде ярдәмейді. Заманша технологиялар ярдәмінде өз ішінің ұсталары сізге тулы қонды тұрмышқа қойтырға болышырлар. Артрит, артроз, бусер, операция, туктағыз, кескен шаралар қолланмағыз. Умыртқа бағанасы, буынлар ауырса, доктор Ост клиникасы білгіштеріне мұрежат етігіз. Мұнда тірі харекат аппаратының инқотлаулы ауырларын ауыртусыз һәм операциясыз дауалайлар. Сәлеметлігіңіз үшін тәжірибелі табиблар командасы жауап бере. Заманша медицина жиһаздары білен дауалау һәм комплекслі иғтибар қоралған. Бізге келігіз, бірде сәлемет һәм тулы тұрмышқа қойтырға бик жеңіл болуына шанырсыз.